Қайырлы күн, құрметті достар! Бір жақта орналасқан патшаға шабуыл тақырыбын талқылаймыз. Бұл тақырып үшін Вильгельм Стейниц және Макдональд арасындағы партияны қарастырамыз. 1865 жыл Дублин Конгресс Мейн Торнамент. Енді Дублинде негізгі Конгресс жарысы деген. Енді партияға тікелей қарайық. Е4. Негізгі орталыққа қойды. Е5, АТФ3, жауынгерге шабуырсадық. Д6 қорғайды. Д6-ның бір кемшілігі, мына піл жауынгерге теліп қалады. Теліп қалады және бүгіттелген, және бұғатталған пілдің қатарына кіреді. Піл С4, піл Е7, С3. Бұл жерде екі мүмкіндік бар әрине. Д4 деп жүрге болады. Орталықты қопарға болады, және С3 деп жазуға болады. Енді С3-тің артықшылығы, сіздер байыппенен дайындайсыздар. Ат F6, Е4-тегі жауынгерге шабуылсады, қорғаймыз. Д3, қараңыздар. Орталықты нығайтамыз, пілді қорғаймыз, және мына пілдің жолын ашамыз. Патша сыраға кірді, патша сыраға кірді. Піл Ж4. Енді Макдональд кәсіби деңгейі төмен екені көріп қалады бұндай кезде. Піл Ж4 түсініксіз жүрістердің қатарына кіреді. Себебі бұл жерде пілдің орны емес. H3, біз шабу жасаймыз оған. Және қарсылас піл F3 деп жүрді. Қараңыздар, мен үнемі айырбастауға ерекше көңіл бөлім. Егер де сіздер айырбастаудың алдында ойланбайтын болсаңыздар, сіздердің жағдайыңыз үнемі қиын болады. Неге? Өткен айырбастаған кезде ол ойыншы тақтадан кетеді, енді қайтып келмейді. Сол себепті осы нәрсені үнемі есте сақтау керек. Егер де бұны ұмытатын болсаңыздар, жағдайларыңыз қиын болады. Енді мына піл оған қарсы тұратын бақталас ешкім жоқ. Бұл піл деген қалаған нәрсесін істей береді. Егер де былай жейтін болсаңыздар, қатарласқан жауынгерлерің пайда болады. Бытыраңқы жауынгерлерің пайда болады, және бөлініп қалған жауынгерлерің пайда болады. Сол себепті әзір F3. C6 орталықты қопарғысы келеді, қашамыз. Піл B3. Ат D7. Енді біз білеміз, әзір жауынгер кемеге кедергі жасап тұр. Сол себепті уәзірді алып тастаймыз. Уәзір 2, ат С5. Мына біздің артықшылығымызды, біздің қолымызда қаруды жиып қойғысы келеді. Біздің қолымызда бұндай қару бар. Қарсыласта ақ түсті піл жоқ. Піл С2 алып тастаймыз. Ат Е6. Мына F4-тегі жерге кіріп кеткісі келеді. Сол себепті біз Ж3 деп жүреміз. Қараңыздар. Ж3. Мынаны қадағалайды, және мынаны қадағалайды. Бұл жүріс Ж3 жауапты жүрістердің қатарына кіреді. Себебі, егер де бізде ақ түсті піл болмағанда, мына жақта мысалы қарсыластың пілі болғанда, ол мына H3-тегі жауынгерге шабуыл жасайды. Кешіріңіздер. Ж3. Уәзір С7, F4. Мына F жолын ашуға тұрысуымыз керек. Кеме F8, ат D2, енді атымызды іске қосамыз. Ат F3, F5, яқырында мына оң қапталдағы жауынгерлерді ақырында жылжытамыз. Өткен орталықта, қараңыздар, D5, D4, E4, E5-те ешқандай әрекет болып жатқан жоқ. Орталықта ешқандай қимыл қозғалыс жоқ. Сол себепті біздегі оң қапталда, патшаның қапталында қимыл қозғалыс жасауға бәрлік қақымыз бар. Бұны кезінде Стейниц ойлап тапқан. Ж4, Ж5, біз біріншіден атқа шабуыл жасаймыз, және екіншіден жауынгерге шабуыл жасаймыз. G7. Қараңыздар, піл мен аттың арасындағы батарея. Және біз тағы қосымша мына жерге кіріп кеткіміз келеді. Патша G8, патша H1. Енді ақырындап Ж жолын ашып алдық. Енді осы Ж жолында ақырындап шабуыл жасаймыз. Ат H7, айтады айырбастайық дейді. Сіздер білесіздер,
айырбастауға ерекше көңіл бөлу керек. Егер де біз қазынан емін-еркін айырбастап жүрсек, біздің ойыншыларымыз азайып қалады. Сол себепті артқа қарай шегінеміз. АТФ3, Д7, кеме Ж1, бүкіл ойыншыларымыз дайындап отырмыз мына жерге. Піл H6, піл H6, Ж7-ге және Ж7-ге шабуыл жасаймыз. F6, кеме Ж2, мына кемеге орын дайындайды. Бұлай, орталықта әзірше тып-тыныш дайындадық. Енді байқасаңыздар, мына жақта батарея тұр, я? Осы батареяны үзуіміз керек, я? Жеді. Бұлай жейтін болса, онда біз пілмен байлап тастаймыз. Я? Байлап тастаймыз бұлай. Әдемілеп тұрып байлап тастаймыз. Сол себепті ол жауынгермен жейді. Енді біз өзіміздің артықшылығымызды, біздің қолымыздағы қаруды толыққанды пайдаланамыз. Мына піл, мына кемеге шабуыл жасайды. Шах. Бір, екі, үш. Я? Шах, шах, шах. Қаралардың жағдайы қиын. Байқасаңыздар, мына ат ұйықтаватыр. Ұйықтаватыр, мына пілдің мәселесі қиын. Кемеде ешқандай көмегі жоқ. Мына атта аса керемет деп айта алмаймын. Ат Д2, мына жерді бақылауымыз керек. Сіздер білесіздер, бұл өтетін жауынгердің қатарына кіреді. Өтетін жауынгерді біз үнемі бақылап тұруымыз керек. Егер де бақыламайтын болсақ, яғни кезінде Арон Исаевич Немцов айтқандай, өтетін жауынгер ол қылмыскер. Сол себепті оны абақтыда немесе аяғына тұсау салып қою керек дейді. Піл Б6. Пілімізді дамытамыз. Піл Е3 біздің атымызға шабуыл жасады. Ат F1 айтамыз, өзіміз шабуыл жасаймыз. Піл F4, піл F7. Екеуміз бірлесіп мына жерге мат қойғымыз келіп тұр. Я? G5 мына жолды жабады. Піл H5 мына E2, D1-ді бақылау керек. Сонымен мына өтетін жауынгерді қарап тұру керек. D7, піл G4. Я? Салбырап тұрған біздің ойыншымыз бар. Сол салбырап тұрмасын деп піл G4. Е4. Егер де біз бұлай жейтін болсақ, бұлай жейтін болсақ, ол бұлай жейді де, біріншіден кемесінің мәртебесі өседі, екіншіден өтетін жауынгері өте мықты болады. Сол себепті Вильгельм Стейнс ондаға мән бермейді. Уәзір F2 мына жауынгерге шабуыл жасайды және мына бақылайды. Піл B8, уәзір D4 мына жерге шабуыл жасап тұр және мына жерге шабуыл жасап тұр. Піл E5 шығып қойдық. Жедік. Я? Қараңыздар, мынау қатарласқан жауынгерлер және бай қимылдайтын болса, бұл жерде ат тұр. Егер де аттың көзі жойылатын болса, мына жақта піл тұр. Бұлай патшаны жақындатамыз, ойынның соңында жауынгерге бару керек. Д4. Егер де біз қайтадан былай жейтін болсақ, айырбастау, я? Айырбастау, онда мына ат кеменің мәртебесі өседі, екеуінің арасындағы батарея пайда болады, мына жауынгер алға қарай жылжиды. Сейн сондай мүмкіндік бермейді. С4. Бәрін айтады, кеме ұйықтасын, шығандай сәрекет жасамасын белсенді. Мына қылмыскерге, жауынгерге шабуыл жасаймыз. Жығып қойдық. Ол бізге шабуыл жасады. Уәзір А3. Біз өзіміз шабуыл жасаймыз. Уәзір піл Д6. Ат Ж3. Мүмкіндік болса, орталыққа қойға тұрсамыз. Д3 көрдіңіздер ме? Қайттан қимылдай бастады. Мына жауынгер. Қайттан біздің мазамызды ала бастады. H5 шах. Бір патша F7. B4. Байланған жауынгерлер. C5. Және C6. Осымен Макдональд айтты. Мен жеңілдім. Егер де ол бұлай жейтін болса, біз оның атын жекпетеміз. Егер де ол кететін болса, я? Біз мұнан жиқып қоямыз. Осындай керемет партия. Жарайды. Видеоларыма лайк басқандар үшін үлкен рахмет. Бөліскендерім үшін, пікір қалдырғандар үшін үлкен рахмет. Сау сәлеметті болайық. Аман болыңыздар.